Assalomu alaykum qazaq eli. Eurasia 1-chi arnasında bastı jañalıqtar aqparatlardıñ aytamanı ğalım kelmen. Äwil Alqissasından bastayın. Eki kisi tiridey jerge kömülip qaldı. Pavlodarda jer qazıp jatqan adamdardı toprak basıp biriw köz jumdı. Ekinçisining jağdayı qalay? Tağı bir tärbiyeşi bildirişinge qol köterdi. Ol balabaqşanıñ däretkanasında kişkentay balanıñ moynıñ qısıp qılğındırğan. Qazavtajol aqılı jolğa tölegen aqşalardı qaytarıp jatır. 70 000 jürgüzüşi qarşısın alatın boldı. Qarashağa qaytarılatın 40 milyonun içinde sizdin de lösünüz bar şıgar. Üyünüzden quup şıgat. Budan bulay äyeline qol kötörgön erkekterdi köşürüp jiberetin boldı. По решению суда арестованы 6000 правонарушителей. Sosun tәулік бойы жұмыс істейтін сенім телефоны да бар. Күйеуіңіз зорлық қылса, 111 телефонына күндіз-түні қоңырау шала аласыз. Алтын көрсе профессор да жолдан таяр. Oraldağı Jäңгір хан Üniversitesi'nin muğalimderi 55 milyon tengeni jımkırdı. Atalğan jumıstar turalı jalğan aktı jasalıp, bölünген karajat urlangan. Pavlodarda iki adam tirdey kömülip qaldı. Olar jekemenşik üyge su quburun tartu üşin aulanı qazıp jatıptı. Sol sätte üyülgen toprak susıp ketip üstüne qulağan. Qastarında bolğan baspana iyesi birden quzurlu organdardı qulaqtandırğan. Suut xabar tüsüsümen jelde esip kelgen qutqaruşlar 46 jastağı azamatta aman alıp şıktı. Ol auruxanağa jatudan bas tartıptı. Därigerler stres alğan deyip. Al 51-degi adam sol jerde til tartpay ketti. Polisiyeler tergep tekseru amaldarın jürgüzüde. Qaupsizdik talaplarının qanşalıqtı saqtalğanında solar anıqtaydı. Bu terendigi 2-2,5 metr. Энди аны жерде ондай жумуштар жасаган кезде міндетті түрде тіреу бірдемелерді қою керек. Енді жер үй болғаннан кейін әр үйде енді тақтайша болады, есік болады. Сондай тіреулерді қойып жасау керек болған еді, бірақ та өз қауіпсіздік ережелерін сақтамағаннан себебінен болып отыр сол жағы. Ал Шығыс Қазақстан облысының Зайсан қаласында қоғамдық моншадағы жылу қазандығы жарылды. Бір адам көз жұмып, екі кісі жарақат алды. Алайда апат кезінде ешкім іште шомылып жатпаған, зардап шеккендер сыртта жүрген көрінеді. Марқұм көп балалы отбасының отағасы екен, ең кішкентай әлі жасына да толмаған. Төтеншеліктер жартылай қирап қалған ғимараттың іші сыртын тазалап жатыр әлі. Жарылысқа не себеп болғаны тексерілуде. Аталған факты бойынша ағымдағы жылдың 14-ші қазанында Зайсан ауданы полиция бөлімі Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 156-шы бабы 3-ші бөлігі абайсызда адам өліміне әкеп соқтырған еңбекті қорғау ережелерінің бұзу бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеруді басталды. Қажетті сараптамалар тағайындалды. Олардың нәтижелері бойынша тиісті шешім қабылданады. Алматы тауларында қар көшіп, бір адам қаза тапты. Қайғылы оқиға төтеншеліктердің ескертуін елемеу себеп болған. Қос азамат 112-ден келген қауіп жайлы хабарламаға қарамастан тұйықсыз шыңына аттаныпты. Алайда шаңғы мен сырғанаймыз деп онсыз да қалт-құлт еткен қабықтың бетін қозғап жіберсе керек, қарш етіп қуалай жөнелген қардан құтыла алмапты. Шамамен 35-тегі ер кісінің денесін құтқарушылар бүгін төмен түсірді. Азамат шаңғы мен бірінші болып төмен түсіп, қар көшкінің салдарынан қар астында қалды. Құтқару қызметінің құтқарушылары қайтыс болған адамның денесін шымбұлаққа дейін түсірді. Содан кейін оны Медеу ішкі істер басқармасының жедел тобына тапсырды. Екінші жәбірленушінің жағдайы қанағаттанарлық дәрежесінде. Оқиғаның егжей-тегжейлері тергеу шараларынан кейін анықталады. Ақтөбеде зейнеткерді көлігімен қағып, көмек көрсетпестен қашып кеткен жүргізуші ұсталды. Ол 10 күн бойы бойтасалап жүрген 59 жастағы ер адам екен, оны полицейлер әрен қолға түсірді. Анықталмаған жүргізуші алғашқы дәрігерлік көмек көрсетпей оқиға орнынан белгісіз бағытқа қашып кеткен. Осы факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлігі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Жедел тергеу іс-шараларын өткізу барысында полиция қызметкерлері Lada Largus маркалы автокөліктің 59 жастағы жүргізушісін анықтап ұстады. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды.
Бұған дейін біздің арнамызға зардап шеккен әйелдің қызы хабарласқан еді. Ол жаяу жүргінші жолағынан өтіп бара жатқан анамды қағып кеткен көлік бейнекамераға түсіп қалса да, полицейлер кінәлі жүргізушіні әлі таппады деп шағымданған болатын. Жол апаты кезінде 10 шақты метрге ұшып кеткен 67 жастағы зейнеткер жансақтау бөліміне түскен. Дәрігерлердің айтуынша оның қабырғасы, кеуде тұсы, жамбасы бірнеше жерден сынған, сосын бас ми жарақатын алған. Ал тәртіп сақшылары көліктің нөмірі дұрыс көрінбегендіктен жүргізушіні іздеп табу үшін біраз уақыт керек болып дейді. Қостанайда ойда жоқта балабақша отқа оранып 150-ден астам бүлдіршіннің өміріне қауіп төнді. Мекеме әдеттегідей алаңсыз жұмыс істеп жатқан кезде аяқ астынан ғимараттың ішін көк түтін басқан. Ондағылар дереу өрт сөндіру қызметіне хабар беріп, оқиға орнына жеткен құтқарушылар барлық баланы эвакуацияланған. Дегенмен оң мен солын әл танымайтын кішкентайларды қауіпсіз жерге шығару оңайға соқпады деп отыр. Сәтін салғанда ешкім зардап шекпеді. Музыкальном зале сработала пожарная сигнализация. Музыка залында өрт дабылы іске қосылған. Ол уақытта бұл бөлмеде сабақ өткізіліп жатпаған, яғни бос болған. Түтінді байқаған әкімшілік өрт сөндіру қызметіне хабарлады. Мамандар 151 бала мен 32 қызметкерді қауіпсіз жерге көшірді. Зардап шеккендер жоқ, өрт сөндірілді. Тілсіз жаудың неден тұтанғаны анықталып жатыр. Енді бір балабақшада тәрбиеші 5 жасар баланы қалқындырып жұлқылаған. Алматыдағы сұмдықтың бәрі видеоға анық түсіп қапты. Ал мектепке дейінгі мекеме анау-мынау емес, Назарбаев қоғамдық қорына қарасты. 10 жылдық тарихы, әжептәуір аты бар балабақша. Соған кіргелет деді ме басшылық бәрін жылы жапқысы келген. Анық қанығы келесі сюжетте. Вот смотрите, как она его толкает. Вот смотрите, а теперь она его как подняла. Видите? И вы теперь, я теперь уже не сомневаюсь. Төсекте тыныш жатқан баланы жұлқылап, қайта-қайта итерген тәрбиешінің әрекеті камерадан анық көрінеді. Содан соң әжетханаға апарып, бас көздемей, қылқындыра жөнелген. Бір емес осылай екі рет 5 жасар баланы қорқытыпты бүлдіршін бұл жайлы 10 күн бұрын анасына айтып шағымданған. Пятницу ребенок пришел из детского сада. 6 қазан жұма күні балам жаңа тәрбиеші қылқындырды, ұрды деп келді балабақшадан. Содан бала ғой деп сенбедім. Одан дүйсенбі орталыққа барғысы келмеді. Сейсенбі күні үйге алып қайтуға әкесі барды. Беті ісіп, көзі қызарып, қатты жылағаны көрініп тұрыпты. Балам тағы тәрбиеші әжетхананың ішінде қылқындырды деп жылаған. Алғашында баласына сенбегені 4 перзент те осы балабақшада тәрбиеленеді екен. Айына әрқайсысына 300 мыңға жоқ қаржы төлейді. Басында атымызға кір келеді деп көпке дейін атанаға арыз жазбауын өтінген басшылық артынан өздеріне жала жаба бастапты. Заявление стал писать надежде на то, что арыз жазбаған себебім балабақшаның ішінде бәрін шешеміз деп ойладым. Тәрбиешіні жұмыстан шығарып, бәрі реттеледі деп күттік. Сөйтсем, бұлар менің отбасыма жала жауып жиналыс ашты. 5 жасар баламды агрессияға бейім, бұзақы деп өзін кінәлай бастады. Қазір ата-ананың талабы біреу тәрбиешіні жұмыстан босату. Бірақ балабақша директоры 8 жылдық өтілі бар маманды басқа топқа ауыстырып, мәселені жылы жапқан. Оның үстіне ол жаңа жұмысқа тұрған, сынақта жүрген тәрбиеші көрінеді. Тек үстінен арыз түскен соң өз еркімен мекемеден кеткен. Она уволилась по собственному желанию. Ол өз еркімен жұмыстан кету туралы арыз жазды. Мен камераны тексердім. Я тәрбиешінің жұлқылағанын көрдім. Ешқандай ақтауға келмейді. Біз балабақша ішінде жиналыс өткіздік. Жұмыстан шектедік. Бірақ қылғындырғанын көрмедім. Ал аты дардай қоғамдық қордың өкілдері тәрбиешінің әрекетінен ештеңе байқамадым деп отыр. Міне, тағы да көрсетейік, ұйқыдан жаңа тұрған 5 жасар баланы жұлқылап, қайта-қайта түртпектегені анық түскен. Бірақ қоғамдық қордағылар директорға да тәрбиешіге де шара қолданбай отыр. Воспитатель пытается поднять ребенка с постели. Ұйықтап жатқан баланы төсектен тұрғызып киіндіреді. Ештеңе байқамадым. Әжетханаға бірге барады. Білмеймін, ата-анасы неге сонша ушықтырғанын. Тәрбиешіні жұмыстан шығаруға еш негіз көріп тұрғаным жоқ. Сонда да ата-ана тынышталсын деп тексеріс жүргізіп осындамыз. Ал ата-ана өз кезегінде полицияға арыз түсірді. Баланың денесіндегі алған жарақатына байланысты сот медициналық сараптама жүргізілген соң ғана шешім қабылданбақ. Айта кету керек, осы тұста қалалық білім басқармасы бұл мекемеге тексеріс жүргізе алмайды. Өйткені балабақша жекеменшік. Гүлназия Мерханқызы, Максим Шулепов, Еуразия бірінші арнасы, Алматыдан. Алты жылға сотталып, абақтыға қамалған Қайрат Боранбаевтың Астананың сол жағалауында орналасқан қонақ үйі мемлекетке қайтарылды.
Құны 1,4 миллиард теңге тұратын нысанның жылдық айналымы да оңай емес, 900 миллионға жуық екен. Аумағы 5000 шаршы метрден асады. Қаржылық мониторинг агенттігінің мәліметінше Боранбаев оны өз еркімен беріпті. Бұған дейін олигарх мемлекетке 90 миллиард теңгенің активтерін қайтарған еді. Олардың арасында мұнай кен орны, газ тарату компаниясы, сауда ойын-сауық кешендері бар. Боранбаевтың компаниялары мемлекеттік мүлік комитетіне жалпы құны 1,4 миллиард теңгеден асатын комфорт отель Астана қонақ үй кешенін мемлекет меншігіне өз еркімен беру үшін тиісті өтінімдер берді. Қолданыстағы заңнамаға сәйкес бұл нысанды демалыс, сауықтыру және білім беру орталықтарын ұйымдастырумен әлеуметтік мақсатта пайдалану жоспарлануда. 70 мың жүргізуші үшін жағымды жаңалық. Қазавтожол ақылы жолдармен жүрген жүргізушілерге ақшаларын қайтарып береді. Бас көлік прокуратурасы компанияның Қарағанды облысындағы филиалында тексеріс жүргізген. Оның нәтижесінде тақтайдай тегіс жолмен зулдағандар, көліктің мемлекеттік нөмірін ауыстырған жағдайда пайдаланбаған төлемдерді қайтара алады деген тармақтың жоқтығы анықталыпты. Ал заң жүзінде ол болу керек екен. Қазір таңда бұл олқылық жойылып, тиісті түзетулер енгізілген. Жауапты мекеме қазір 70 мыңға жуық жүргізушіге 38 миллион теңгедей төлемді қайтаруды бастады. Ал бұған көз жұма қараған бөлім басшылары тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Студенттерге білім беретін ұстаздар да ұрлыққа көшіпті. Жоғары оқу орнының оқытушылары зерттеу жүргізуге бөлінген 55 миллион теңгені жымқырған. Бас прокуратураның мәліметінше Батыс Қазақстан облыстық аграрлық техникалық университетіне қомақты қаржыны ғылым және жоғары білім министрлігі бөлген. Ғылыми қызметкерлер аса қауіпті аурулардың таралуы жөнінде зерттеу жүргізуі тиіс болған. Алайда миллиондардың буындарын босатқан оқытушылар шыдай алмай ақшаны қалтаға басыпты. Зерттеу нәтижелері халықаралық конференцияларда талқыланып, содан кейін патенттелу керек еді. Алайда университет ғылыми зерттеу жұмыстарын формальды жүргізген және патент алмаған. Бұған қарамастан аталған жұмыстар туралы жалған акт жасалып, бөлінген қаражат ұрланған. Прокуратураның тапсырмасы бойынша қылмыстық істі экономикалық тергеп-тексеру департаменті тергеуде. Алматы облысының шенділері арзан компьютермен жұмыс істей алмай ма? Әкімдік қызметкерлері бағасын еселеп көтеріп 20 миллион теңгеге осы техника мен қажетті құралдарды алмақ болған. Алайда оның бір данасына 500 мың теңгеге жуық ақша жұмсағысы келгендердің жоспары орындалмай қалды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет бюджет қаражатын берекесіз шашпақ болғандардың жолын көсті. Қазына қаржысын оңды-солды жұмсауды ойлаған аймақтың цифрлық технологиялар басқармасы енді мемлекеттік конкурсты қайтадан өткізеді. Мәселен, компьютердің бір дана үшін көрсетілген құны 497 мың теңге болды. Ол нарықтық бағадан 102% жоғары екенін анықталды. Біз бұл жұмысты бірыңғай сатып алу терезесі ақпараттық жүйесінің көмегімен жүзеге асырамыз. Бұл жүйе сатып алынатын тауарлар мен қызметтердің құнын негізсіз арттыру фактілерін анықтауға мүмкіндік береді. Қояндыда қояндар емес, адамдар тұрады. Ауыз судан ада қалып батпаққа батқан Бұқара осылай деп бұрқан талқан болып жүр. Астана іргесінде тұрса да ел қатарлы тірлік кешіп тым болмаса жарыққа жарсақ деген жұрт мәселесін айтып жағыталған. 10 жылға жуық өмірі оңалмаған тұрғындар кейде шұрық тесік жолдың ортасында жылап талады екен. Қазынадан қыруар қаражат бөлінсе де қарашаның көз жасына қалған қай әкім? Тілшіміз тарқатсын. Бірақ ана Түркістан көшесіне қалды машинам, кіре алмай. И сонда көтеріп апардым. Қонағына апардым, алып келдім. Сонда жылап жерге де қиналам осын күні. Бір дұрыс жер алмадық деп. Жылап жүрдім мен анам. Министрім шамам келгенше алдым жерді. Елорданың іргесіндегі Қоянды ауылы жол азабын тартып келе жатқандарына 10 жылға жуықтапты. Қыста батпаққа батып, көктемде су кешкен олар биылда ескерусіз қаламыз ба деп алаңдаулы. Қар түссе жол жабылады. Қыс мезгілінде балалардың мектепке баруы қиындық тудыратын көрінеді. Я жол жоқ, я су жоқ. Осы жерден балдар тасиды. Қанеш километр жатыр. Диясын ар жағын, жаңа мектептен арыда. Небірелерім қиналып мектепке бара алмай қалады батпаққа батқанда. Қыста ғой вообще жол жоқ. Оны әкім сүретеді, әкім сүргізбейді. Біз өзіміз 5-6 көршілер қосылып не шақырып қарды күретеміз. Ауыл ішінде салынып жатқан жолдардың көбінде суағарлар жоқ дейді қоғам белсендісі. Көктемде қауіпті дейді. Одан қалды елді мекен ішіндегі жолдарда белгі жоқ. Көлік қағып кетеме деп үрейлем жүреді. Бізге негізінде жалпы 2016 жылдан бері түгел қаражат бөлініп келеді. Мінекей қағазы, мінекей дәлелі. Жыл сайын үкіметке ешқандай неміз жоқ, өкпеленшіміз жоқ. Осындай жемқорлар бізге жеткізбейді.
Бүкіл қаржының бәрі бізге жетпейді. Мұндағы халық қанша жылдан бері электр жарығына да жарымай жүр. Әбден тұрмыс азабын тартқан жұрт Астана іргесіне тұрсақ та өркенеттен жұрдаймыз деп отыр. Су жоқ бізде. Құдықтың суын ішеміз дейміз, ішпейміз. Мына жерде суға очередьқа тұрады кешке дейін. Жолдың арғы бетінде су бар мысалы. Бер қарай суды өткізбейді. Ол үшін бізге ақша ажыратылмаған дейді. Не үшін ақша ажыратылмайды? Бірінші очет халыққа ауыз су емес па? Қалаға таяп тұрған ауыл емеспіз ба? Ұят емес па? Свет мәселесі тариф өте қымбат біріншіден. И кез келген уақытта өше береді. Өшіреді, без предупреждения өшіреді. Бірақ ақшасын удай қылып алады. Мен магазин ұстаймын, техникам біразы күйіп кеткен. Тұрғындардың жанайқайын әкімдікке жеткіздік. Ауыл әкімі мәселелерді кезең-кезеңмен шешеміз деп сендірді. Су басталады. Аяқталуы келесі жылға үлгерсе аяқталады. Жұмыс қой, көрініс па? Ал жарық келесі жылдың соңына дейін толық аяқталу керек. Биылғы жылы аудандық жол бөліміне 65 километр жолға жобалық сметалық жасауға біз ұсыныс бердік. Енді жылдың соңына дейін тағы 40 километр жолға сметалық құжат жасауға біз ұсыныс береміз. Қоянды халқының жылдан жылға созылып келе жатқан мәселесі биыл да шешімін таппайтын сыңайлы. Айтпақша, жұрттың жыр болған проблемаларының тағы бірі ол байланыс, интернет екен. Серік Дәрменұлы, Жандос Манашев, Еуразия, бірінші арнасы. Жаңалықтар жалғасады, алда көретіндеріңіз. Күндіз аулаймыз, түнде атамыз, сосын соямыз, етін сатамыз, сөйтіп қыстай жеп жатамыз. Экология министрі қаптап кеткен киік санын қалай реттейтінін ақыры ашып айтты. Әскерден келгендер соғыстан келгендей тойлап жүр. Мектепке баруда, мектепті бітіруде ұлан асыр думан қазір. Әлеуметтік желіде оқырманы 500 мыңға жеткендер де той беріп жатыр. Ресторанда акула жеген қазаққа тағы қандай қызық қалды? Жүздеген отандасымыздың өмірі қыл үстінде, от пен оқтың ортасындағы Газа секторында қалып қойған жерлестеріміз елге жете алмай жатыр. Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияровтың сөзінше, дипломаттарымыз ол жақта Қазақстанның 67 азаматы барын анықтаған, ал қалған 40-қа жуық адамның құжаты түгел емес көрінеді. Әзірге бірде-бір мемлекет өз азаматтарын әкетпепті, өйткені қауіпті аймақтағы Рафах өткізу бекеті жабық, ал ол жер Мысыр шекарасында орналасқан екен. Қазір 45 ел өз адамдарын соғыс аумағынан алып кету үшін Египетпен жан таласа келіссөз жүргізіп жатыр. Көбінің бала шағалар бар, ал олардың ешбір құжаттары жоқ. Кейбіреуінің Қазақстан Республикасы туу туралы куәліктері бар. Оларды тексеру қажет. 100-ден астам өтініш білдірді Газадан шығуға, бірақ 67-сінің Қазақстан Республикасы азаматының құжаты ғана бар. Сондықтан біз бірлесіп, біздің елші, қайырдағы елші сол Мысырдың сыртқы істер министрлігімен әрдайым байланыста. Отбасында озбырлық жасап, күйдім сүйдім деп қосылған жарына күмбірмейтін еркектер енді үйінен қуылуы мүмкін. Елімізде тұрмыстық зорлық зомбылыққа қатысты жазаны күшейту үшін қолданыстағы заңға өзгерістер енгізілмек. Әкімшілік полиция комитетінің басшысы Руслан Қаржасбековтің айтуынша, осында ер адамдарға қолданылатын жаза мұнымен шектелмейді. Олар қоғамдық жұмысқа тартылып, психикасын түзететін тренингтерден өтуге міндеттеледі. Ол аз десеңіз, уәкілетті органдардың нұсқауы бойынша ішімдік ішуіне де тыйым салынуы мүмкін. Нәтижесінде тұрмыстық зорлық зомбылық туралы 27 мың өтініштің тек 8% ғана есептен шығарылды. Бірінші шілдеге дейін 60% еді. Осы уақыт ішінде материалдық немесе өзге де тәуелділіктегі адамдарға дене жарақатын салу фактілері бойынша 49 сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Сот шешімі бойынша 6 мың құқық бұзушы қамауға алынды. Сотта 13 мың отбасы татуласты. Мемлекет жуан жұдырық жігіттермен күресті шындап қолға алған тәрізді. Бүгіннен бастап тұрмыстық зорлық зомбылыққа ұшырағандар мен буллингке тап болғандарға көмек көрсететін сенім телефоны іске қосылды. Мұндай жағдайды басынан өткеріп жатқан кез келген қазақстандық енді 111 аманат бірыңғай байланыс орталығына хабарласа алады. Қиындыққа тап болғандарға жол көрсетіп жөн сілтеу үшін білікті психологтар мен заңгерлер тартылған. Мамандар осы сенім телефонына келіп түсетін қоңырауларды саралап, бұл мәселенің қайсы өңірлерде асқынып тұрғанын анықтайды. Киікті қыру басталды. Экология министрі ақбөкендердің санын реттеу үшін оларға амалсыз оқ атылып жатқанын айтты ақыр. Дала жануарларын 300 мыңға азайтудың екі тәсілін бекітіпті министрлік. Күндіз ақбөкендерді торға қамап аулай дегенде түнде атып алады екен. Бірақ қазір күннің суығына байланысты тек қарумен сеспей қатырып жатырмыз деп. Елімізде биыл киіктің саны 2 миллион 600 мыңға жеткенін айта кету керек. Біреуі қарал тәсілі ол
мына торларды куруп, стап сосын бауздап неге мына ет өңдейтін зауыттарға жеткізу. Екіншісі ату мәселесі түн ішінде. Біз бастамасында мына қарал тәсілін бастадық. Бірақ осы соңғы екі аптада жаңбыр көбейді, біз екінші тәсілді қолдануға шешім қабылдағанбыз. Осы ретте министр киіктерді атудың бірден бір себебі егістіктің тапталуы дейді. Ерлан Нысанбаевтың сөзінше ақбөкендер биыл ауыл шаруашылығына 12 миллиард теңгенің шығынын келтірген. 12 миллиардтан астам ақшаға теңгеге біздің ауыл шаруашылық саласындағы біздің диқаншыларға залал келіп отыр. Ежелден келе жатқан өзінің әлгіреттеу тәсілі жүйесі бүгін жасамайды. Мысалға киікті бұрыннан кім реттейтін, оны реттейтін қасқыр, оны реттейтін жұт, оны реттейтін не ауру болатын. Әскерден келгенін соғыстан келгендей тойлайды ел. Баланың мектепке баруы да, оны бітіруі де тойханада өтетін болған. Енді бір блогерлер әлеуметтік желідегі оқырмандарының саны миллионға жеткенін дүркіретіп атап өтіп жатыр. Тұсау кесер, тіл ашар, юбилей, сүндет той айналып келгенде бәрі міндет той ғой. Бармайын десең сенікіне келген, атағанын берген. Ал енді сол шараларды қазір есте қалатында етем деп, дарақылық, сорақылықпен өткізіп жүрміз. Той үстінде акула жеген қазаққа басқа қызық қалмады-ау дебім, таңғалатын дүние жетеді екен әлі. Қазақ осы көргеннен танбайтын той думансыз оты түзу жанбайтын деп ақын Қадыр Мырзали жырлағандай расында да ертеден сауықшыл халықпыз. Бірақ бұрын айбын асқан хандар, байлығы тасыған билер немесе мыңғырған малы бар байлар ғана 30 күн ойын 40 күн тойын жасаған. Ал қазір дәулеттісі де ауқатты емесі де жұрттың бәрі бірдей олан асыр той жасауға үйір тіпті бір-бірімен жарысып небір ел естімеген дүниелерді шығарып жатыр. Мысал ретінде дастарханға акула қойғандарды айтуға болады. Бүгінгі тойлардағы небір қызықты да шыжықты да көзбен көріп жүрміз. Мәселен, мейрамханаға лимузинмен кіру үйреншікті нәрсеге айналып барады. Ол түгілі басқалардан дараланғысы келіп тікұшақпен ұшып келетіндер де шықты. Ал біреулер шашуға теңгені қойып доллар шашты. Дәмханаға ат кіргізіп, онысына өкініп қалғандар да болды. Себебі жануар үркіп, тулап, ырыққа көнбеген жағдайлар кездесті. Беташар рәсімінде келіннің сәлем салғанына миллион-миллион жарым теңге тастап, бәсекелескендерді қайтерсің. Психолог Айгүл Әділованың сөзінше мұндай қылықтардың бәрі ішкі мақтан құмарлықтан болады. Ертең той біткеннен кейін эмоция қалу керек қой. Адамдар сол той ғой, бай, былай болды, анау акула әкепті, андай әкепті, мен өзім қалай істеймін деген. Яғни ол сол тойды ертесі күні бәріміз сол енді айтамыз ғой любой жерге барсақ та. И сол үшін сондай нәрсе алу үшін, внимание алу үшін солай жасалынады деп ойлаймын. Одан да сорақысы тойда ортаға кілем жайып, көрпе төсеп, әйелдер күресін ұйымдастыратындар бар екен. Мұны қалың көпшілік ерсі көрді. Дегенмен кейбіреулер әйелдердің белдесуі әдет ғұрпымызда бар деп уәж келтірді. Ал этнограф Болат Бопай мұның қазақ дәстүрінде жоқ екенін айтады. Әйелдер күрескенді қойып, әйелдер алысқанды қойып, әйелдер жаңағы ерлердің алдында тоңқайып арт жағын көрсетпейтін, қыздар кіндігін ашып көрсетпейтін, сондай шай ұсынғанда да, тамақ әкелгенде де жаңағы жабынып жүріп береді. Сондай ақ зерттеуші үйлену мен ұзатудан басқасының бәрін ұсақ тойлар дейді. Яғни шілдехана, тұсаукесер, баланың бірінші сыныпқа баруы, мектеп бітіруі, туған күн, мерейтойлар тәрізді қуанышты үйде ет жақындармен атап өткен жөн. Ал қазір оның бәрін мейрамханада тойлауға үйірміз. Бітпейтін той томалақтан бұқарада шаршап кеткен секілді. Кино кейіпкерлерінің аузына мынадай сөздер салып, өз бетімен дубляждап жүр. Толған күннің не керегі бар? Толса өз үшін толды. Бесік той, сырға тойдың не қажеті бар? Сонда елдің бәрі үшін ниетімен тойына келіп жатыр дейсің ба? Алдың жолыңда не той жасап еді, бәле болды ғой, жәрдей жасапты деп келеді. Журналист Данияр Есен той уақытын 5-6 сағаттан 2 сағатқа қысқарту керек дейді. Сонымен қатар 2-3 ыстық тамаға келу, желінбейтін аста төк дастархан жаю ысырап екен. Бізде көп жағдайда мынау несие алып, яғни кредит алып той жасайтын адамдар өте көп. Кедейдің кербездігінен сақта дейді ғой, бізде қуыс көкірек, әйтеуір анадан мен жаңағы қалыс қалмайын деген бір жарыс бізде. Әйтеуір жарыс, білмеймін, бір жарыс, той жарыс, бізде ой жарыс жоқ, бізде той жарыс. Сондай ақ зиялы қауым өкілдері тойға көп уақыт шығындағаннан гөрі қазақ ғылым мен технологияны дамытуға көңіл бөлу қажет деген пікірде. Алпамыс Файзолла, Құрманғазы Құлманов, Евразия бірінші арнасы.
Ақтөбе облысының Әйтеке би ауданында егін алқабының 40% орылмай қалды. Оған бір ай бойы жауған жаңбыр себеп. Соның кесірінен диқандар егістікке техникасын жібере алмаған. Суда қалып масағынан көктеп кеткен дәнді дақыл тек мал азығына жарайды екен. Шығынға баттық, бізге көмек керек деп дабыл қаққан шаруа қожалықтары әкімдіктен несие мерзімін уақытша шегеріп, кептіру жұмыстарын ұйымдастыруды сұрады. Қазір облыстық әкімдік жанынан арнайы жұмыс тобы құрылған. Әйтеке би мен Мәртөк ауданында екі кәсіпорынға арзан бағамен дизель отыны бөлініпті. Әйтеке би ауданы бойынша 24-25 шаруашылықтың жобасында бар, түсіп тұрған. Ол яғни суммасы жоғымен 3,5 миллиард көлемінде 102 тонна дизель отыны бөлінді. Яғни бұл астық кептіруші кәсіпорындардың өзінің қажеттілігі бойынша, егер де сұраныс болған жағдайда әлі де бөлуге болады. 1 литріне 250 теңге арзандатылған дизель отыны. Аргентиналық футболшы Лионель Месси 8-ші рет алтын допты алуы мүмкін. Жұлдыз ойыншыға шаппай бәйге бұйыратынын инсайдерлер сүйіншілеп те қойыпты. Шетелдік бақтың дерегінше әлем чемпионы бұл Ақжолтай жаңалықты 13-ші қазан күні естіп қойған. Енді Мессиге ресми марапаттау салтанатын күту ғана қапты. Сиқыршы Лео өткен маусымда 53 матч өткізіп, 32 гол соқты және 25 нәтижелі пас берді. Америкалық Интер Майамиге ауыспай тұрып, 2 жыл Францияның Пари Сен-Жермен клубында атой салды. Бірақ мамандар осы марапатты биыл норвегиялық Эрлинг Холланд еншілеуге тиіс деген пікірде. Себебі скандинавиялық жас талант Манчестер Ситиде тревел жасап, ағылшын біріншілігінің үздік сұрмергені атанған еді. Бүгінгі осы ағайын, арнамыздан алыстап ақпараттардан қалысқап жүрмеңіздер. Қазір көреміз бағдарламасын көреміз. Дидарласқанша.